Мюнхендегі қауіпсіздік конференциясында АКШ президенті Джо Байден Еуропамен қарым-қатынасқа жаңаша рең беруді сұнды. Жиынға қатысушылар пандемиямен күрес туралы көп айтты, бірақ басты тақырып трансатлантикалық ынтымақтастықты қалпына келтіру болды. Джо Байден соңғы 28 жылдағы Мюнхендегі қауіпсіздік конференциясына қатысқан АКШ-тың алғашқы президенті. Германия канцлері Ангела Меркель Америка президентінің АКШ-тың халықаралық келісімдерге қатысушылардың қатарына қайта оралатындығы туралы мәлімдемесін құптап, бұл керемет жаңалық, жаңа тараудың бастамасы деді. Оған қоса бұл тек АКШ пен Германия арасындағы қарым-қатынас қана емес. Франция президенті Эммануэль Макрон да қауіпсіздік мәселелері бойынша НАТО үшін бұл жаңа күн тәртібін қолдайтынын айтты. Ол сондай-ақ Ресеймен арада диалог орнату бастамасын да жақтады. Осылайша Ангела Меркель болашаққа жоспар туралы өз идеяларында әдеттегідей ұстамдылық танытса, Эммануэль Макрон Джо Байденге деген ерекше ықыласын жасырмады. Миды алдап, ақша қорын жинаудың әдістері туралы даниялық психолог және кәсіпкер Пелла Гулдборг Хансен кеңестерімен бөлседі. Оның ұсыныстарын Дагенс Нухетер жариялады. Ұзақ мерзімді жоспарлар үшін ақша жинау оңай болмауы мүмкін. Бірақ мидың қалай жұмыс істейтінін біле отырып, сіз оны алдаудың амалдарын табаласыз, дейді Хансен. Зерттеулер көрсеткендей, басқаларға қарағанда ақшаны жақсы жинайтындар өздеріне нақты мақсаттар қояды екен. Бірінші, ментальді шорт жүргізу. Жинақтың нақты мақсатын белгілеңіз. Оған жинап жатқан ақшаңызға қол сұғылмайтын қор ретінде қараңыз. Ақша аударатын шоттарды мақсат түрлеріне сай атау өте жақсы әдіс. Мысалы, 60 жаста алатын зейнетақым, 2030 жылғы ғажайып демалысым және тағы басқалай. Сондай-ақ маман бұл іске стримингтік қызметке жазылу ақысы сияқты қарауды ұсынады. Бұл жағдайда ми сізде бұл ақша ешқашан болған емес деп ойлайды. Сондықтан сіз оған өкінбейсіз де. Үшінші ереже – өмірдегі өзгерістерді бақылау. Жаңа әдетті қалыптастыруға деген ұмтылыс, мысалы, ақша жинауды бастау, өмірде өзгерістер болған кезде, айталық көшу немесе жаңа жұмысқа ауысу кезінде күшейеді. Алайда жаңа айдың басталуы, демалыстан үйге оралған сәтсінді кішігірім өзгерістер де жақсы әдетке дағдылануға себепкер бола алады, дейді маман. Немістің геожурналы оқырмандарға әлемдегі ең таңғажайып ормандар туралы айтады. Басылым тізіміндегі алғашқы орман Калифорниядағы Джедедайя Смит Редвудс паркі. Мұнда биіктігі 90 метрден, ал ені 20 метрден асатын үлкен секвойалар өседі. Ал мынау Жапониядағы тек бамбук қана өсетін сагана орманы. Ну, ағаштардың арасынан сығалаған күннің сәулелері әлемнің түкпір-түкпірінен келетін фотографтар үшін керемет суреттер түсіруге мүмкіндік береді. Бельгиядағы Халлер Бос қарапайым аралас орман сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ егер сіз мұнда сәуір, мамыр айларында келсеңіз, онда нағыз ғажайыпты көзіңізбен көресіз. Бұл аумақ дәл осы уақытта мыңдаған гүлді қоңыраулар алқабына айналады. Жаңа Зеландиядағы Вайпуа орманында елдегі ең үлкен каури ағашы өседі. Биіктігі шамамен 23 метр, диаметрі 4 метрден асады. Польшадағы мына ормандағы қарағай айлардың жерге жақын түсі бүгіліп, ал сәл биікте еле ағаштың кегі түп түзу боп өскен. Бұл ғажайып құбылыстың сырын ғалымдар әзірге аша қойған жоқ. АКШ-тың Вашингтон штатындағы мына орман солтүстік Америкадағы ең жаңбырлы жерлердің бірі. Ылғалдылықтың тым жоғарылығына байланысты орманда ерекше флора мен фауна пайда болды. Тайландтағы мангр орманы да өзгелерден ерек. Тайландта Краби қаласынан шамамен 34 шақырым жерде Клонг Сонг Нам арнасы орналасқан. Бұл жерде тұзды су тұщы сумен араласады, ал оның жағалауында жайқалған мангр орманы мен батпақты тоғай әлемде теңдесі жоқ таңғажайып үйлесімді экожүйе қалыптастырған. Басылымның тізімінде Германиядағы ең үлкен шамшат ормандарының бірі Келлервальд Эдерзе ұлттық паркі, 800 жылдық ағаштары бар Мадагаскардағы Баобаб аллеясы да бар. Сондай-ақ ең көне тропикалық ормандардың отаны Австралиядағы Дейнтри бағы да бар. Мұнда 600 миллион жыл бұрын пайда болған замия папоротниктері өседі.